Енді ауарай болжам назарларыңызға ұсынамыз. Алдағы тәулікте айтарлықтай өзгеріс күтілмейді. Республикамыздың басым бөлігінде аздап бұлтты болады. Тек 25 қарашадан кейін күн суытып жауын шашын күтіледі, дейді синоптиктер. Тіпті кей аймақтарда көктайғақ болуы мүмкін. Қазақстанның басым территориясына антициклонның жотасы әсер етуде. Сондықтан жауын шашынсыз аздаған бұлтты ауарайы әлі де сақталуда. Ауа температурасы климаттық нормадан 5-10 градусқа жоғары. Тек республикамыздың оңтүстігінде және шығысында ауа температурасы нормаға жақын.